Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы MySQL мәліметтер қорын басқару жүйесі, MySQL кестесінің типтері, мәліметтер қорын және кестесін құру. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші MySQL мәліметтер қорын басқару жүйесі туралы түсінік, екінші MySQL типтері, үшінші сұрақ мәліметтер қорын және мәліметтер қорының кестесін құру. Жалпы бірінші сұрақ бойынша MySQL мәліметтер қорын басқару жүйесі туралы түсінік. MySQL TCX Data Consult AB фирмасымен өңделген SQL қорындағы сенімді мәліметтер қорын басқару жүйесі. 1995 жылдан бастап MySQL өзінің жылдамдығымен, сенімділігімен әлемдегі ең көп таралған мәліметтер қорын басқару жүйесі болды. Жақсы сипаттамасымен және қолдануда өте қарапайым стандартты интерфейсті функциялар жиынымен MySQL PHP-де мәліметтер қорымен жұмыс үшін танымал құралдардың біріне айналды. MySQL GNU жалпы лицензиясы шарттармен таралады. MySQL типтері. Жалпы мәліметтердің типтері, олардың сипаттамасын қарастыратын болсақ, бірінші int, яғни екілік сөз, таңбалы бүтін сан, 4 байтқа дейін. Big int, үлкен бүтін сан. Float, бірлік дәлдіктегі жылжымалы нүктелі сандар. Жаддан алатын орны 4 байт. Double, екілік дәлдіктегі жылжымалы нүктелі сандар. Жаддан алатын орны 8 байт. Date, data, яғни жыл, ай, күн форматындағы data. Time, сағат, минут, секунд форматындағы уақыт. Year, жыл форматындағы жыл. Char, n, ұзындығы тұрақты жол. Бұл жолдың максималды ұзындығы 32 килобайт. Varchar. Бұл да ұзындығы айнымалы жол. Максималды ұзындығы 32 килобайт болады. MySQL мәліметтер қорымен локальды жұмыс жасау үшін Denver программасын қолдануға болады. Ол Apache сервері негізінде жұмыс жасайды. Denver программасын орнатқаннан кейін браузердің адрестік жолына localhost адресін жазу керек. Сонда бірінші суретте көрсетілген терезе ашылады. Міне, осындай Denver программасын іске қосқаннан кейін осындай суреттер ашылады. MySQL-де мәліметтер қорын және оның кестелерін құру үшін терезенің төменгі бөлігінде орналасқан кестедегі URL бағанынан localhost tools php myadmin адресінің үстінен шерту керек. Сонда екінші суретте көрсетілген терезе ашылады. Мұнда мәліметтер қорын құру үшін create new database командасының астына мәліметтер қорының атын енгізіп Create батырмасын шерту жеткілікті. Мінекей алдарыңызда осындай терезе ашылады. Осы жерде Create New Database, яғни жаңа мәліметтер қорын құру деген. Осы жерге жаңа құрылатын мәліметтер қорының атын жазып, Create батырмасын басу қажет. Сол кезде сіздің MySQL-де мәліметтер қорыңыз құрылады. Одан кейін, мысалға, пример деген мәліметтер қорын құратын болсақ, енді осы пример мәліметтер қорының кестесін, оның кестенің атын енгізуіміз керек мына жерге. Create new table on database пример. Яғни пример мәліметтер қорындағы құрылатын жаңа кестенің аты енгізілу керек. Number of fields. Яғни сол кестенің өрістерінің санын енгізуіміз керек екен. Жалпы create new table on database
премьер жолының астында өрістерде кестенің атымен бағандардың саны енгізіліп, go батырмасы шертілуі керек. Сонда 4-ші суретте көрсетілген терезе ашылады. Онда кесте өрістерінің аттары мен типтері, сипаттамалары көрсетіледі. Содан кейін сейф батырмасын басу қажет. Мінекей, біздің манағы премьер мәліметтер қорындағы кестеміз table 1. Кестеміздің өрістері, яғни 3 бағаннан тұратын өріс, осы өрістердің аттарын толтыруымыз қажет. Жалпы мәліметтер қорын құрудың екінші жолы, яғни командалық жол арқылы теруге болады. Сіз HTML тектің кодына мынадай PHP-дің мына жерде көрсетілген командаларын тересіз. Яғни host айнымалысына localhost, user айнымалысына user сөзін, password айнымалысына password сөзін, dbname айнымалысына new database сөздерін, link айнымалысына MySQL Connect, host, user, password. Яғни мәліметтер қорымен мына жерде байланысты ұйымдастырады. Егер мәліметтер қорымен байланыс MySQL create db командасы арқылы құрылатын болса, ол кезде сізге мәліметтер қорының сәтті құрылғанын анықтайды. Ал егер бір қате кездесетін болса, онда мәліметтер қоры құрылған жоқ деген ақпарат береді. Одан кейін MySQL close командасы мен link айнымалысындағы міне байланыс орналастырған мәліметтер қорын жауып тастаймыз. Екінші, мәліметтер қорының кестесін құру. Мәліметтер қорының кестесін құру алдымен алдыңғы мысалдағыдай мәліметтер қоры құрылады. Одан кейін мына жерге table name, яғни кестенің аты деген айнымалға feedback деген айнымалыны меншіктейтін болсақ, осы жерде query айнымалысына create table, table name, яғни feedback атты айнымалының меншіктеуі. Және бұл жерде құрылатын мәліметтер қорының өрістерінің санын және кілтті өрісті анықтап кету қажет. Яғни біздің мәліметтер қорымыздағы кесте бірінші өріс first name типі text болатын, екінші last name типі text болатын, email address оның да типі text болады, және comments комментарий, яғни 4 өрістен тұрады екен. Одан кейін шарт тексеріледі. Егер құрған мәліметтер қорымыз дұрыс құрылатын болса, онда сұраным сәтті орындалды деген экранға хабар шығады. Ал егер мына шартымыз дұрыс орындалмайтын болса, онда сұраным орындалған жоқ деген хабар шығады. Одан кейін сол құрылған мәліметтер қорын close функциясының көмегімен жабамыз. Енді осы айтылған әрекеттерді сіздер өздеріңіз компьютерден жасап тексеріп көресіздер. Енді алдарыңызда PHP MyAdmin-де мәліметтер қорын құруға арналған QR-код. Осы QR-кодты оқу арқылы сіз мәліметтер қорын құру жолдарын толығымен танысасыз. Осы QR-кодты ашып, ары қарай сабақты жалғастырасыздар. Бақылау сұрақтары. MySQL дегеніміз не? MySQL қандай типтермен жұмыс жасауға мүмкіндік береді? MySQL-де мәліметтер қорын құру қалай жүзеге асырылады? Назарларыңызға рахмет.